Саламатсыздар ма, білім алушылар. Пәніміз MySQL деректер қорын қорғау. Тақырыбымыз дереккор деңгейіндегі қауіпсіздік, деректер қорындағы рөлдер. Дереккор деңгейіндегі қауіпсіздік. Дереккор деңгейінде Windows немесе SQL сервер жүйесіндегі әрбір пайдаланушы тіркелімі дереккордағы пайдаланушы тіркелісімен байланысады. Егер біреу тағайындалған есептік жазбаны пайдаланып SQL сервер данасына қол жеткізе алса да, бұл оның белгілі бір дереккорға қол жеткізе алатындығын білдірмейді. Егер де ол осы дереккорда пайдаланушысы болмаса. Есептік жазбалар оларға ерекше артықшылықтар беретін сервер рөлдеріне тағайындалуы мүмкін. Пайдаланушылар белгілі бір артықшылықтарға кепілдік беретін дереккор деңгейіндегі рөлдерге тағайындалуы мүмкін. Кеңес. Қауіпсіздік артықшылықтары бөлек деңгейде тағайындалуы мүмкін болса да, бұл ұсынылмайды, өйткені бұл қауіпсіздікті басқару қиындатылады. Жеке пайдаланушыларға қауіпсіздік артықшылықтарын тағайындаудан немесе алып тастаудан гөрі белгілі бір қауіпсіздік артықшылықтары бар алдын ала құрылған топтардан пайдаланушыларды қосу немесе алып тастау әлде қайда оңайырақ болады. Деректер базасының рөлдері. Деректер базасының рөлсіз дерекқорға кіруді басқару үшін жасаған виртуалды пайдаланушы. Рөлдер дерекқорды пайдаланушылардың кез келген санына тағайындалуы мүмкін, ал белгілі бір пайдаланушыға көптеген рөлдер сәйкес келуі мүмкін. Дереккордың рөлі үшін артықшылықтар орнатып, содан кейін осы рөлдің пайдаланушысын тағайындаған кезде пайдаланушы аталған рөлдің барлық артықшылықтарын алады. Бұл жерде пайдаланушының артықшылықтарына қызмет көрсетуден әлде қайда оңай. Кеңес. Мастер дерекқорында жасайтын мәліметтер базасының рөлдері сол сервер үшін жасайтын кез келген жаңа дерекқорға қосылады. Дерекқор пайдаланушысын жасаңыз. Ароматерапия деректер базасында пайдаланушылар белгішесін табыңыз. SQL Server Details Pane мәліметтер тақтасында пайдаланушылар тізімін сол кезде көрсетеді. Бұл кестеде SQL Server 2000-да қолжетімді рөлдер көрсетілген. Толық аты Access Administrator, кіру әкімшісі, DB Access Admin. Бұл пайдаланушының ID идентификаторларын жояды немесе қоса алады. Backup оператор, сақтық көшірме операторы, DB Backup оператор. Ол бұл мәлімдемелерін, бакап мәлімдемелерін шығара алады. Data Reader – деректерді оқу. DB – Data Reader. Дереккордағы кез келген пайдаланушыны кестесінен барлық деректерді таңдай алады. Деректер жазушысы – деректерді жазу. Бұл дереккордағы кез келген пайдаланушыны кестесінен деректерді өзгерте алады. Data Definition – администратор. Деректерді сипаттау әкімшісі, яғни DDI админ. Дата бұл деректерді сипаттау тілінің мәліметтерін орындай алады, бірақ Grant, Revoke, Denny мәлімдемелерін шығара алмайды. Denny Data Reader бұл деректерді оқуға тыйым салу, кез келген дереккор объектілері үшін таңдау құқығына тыйым салуы немесе алып тастауы мүмкін. Denny Data Writer деректерді жазуға тыйым салу. Denny Data Writer кез келген дереккор объектілері үшін insert, update және delete өкілеттіліктеріне тыйым салу немесе алып тастауы мүмкін. Database Owner, жазылуы DB Owner, дереккор иесі дереккорда барлық өкілеттерге ие. Security Administrator, қауіпсіздік әкімшісі. Барлық өкілеттерді, нысандарды, рөлдерді және пайдаланушы рөлдерінің элементтерін басқара алады. Public – бұл барлық дереккор пайдаланушыларына тиесілі әдепкі рөл. Енді дереккор рөлін жасаңыз. Ароматерапия дереккорындағы Console 3 ағашында Roles белгішесіне басыңыз, сол кезде SQL Server дереккордың барлық рөлдерінің тізімін келесі терезедегідей көрсетеді. Enterprise Manager құралдар тақтасындағы жаңа жасау белгішесін басамыз. SQL Server Database Role Properties тіл қатысу терезесін көрсетеді. Premissions рұқсаттар түймесін басыңыз. SQL Server Premissions тіл қатысу терезесін көрсетеді. Келесі Oils кестесінде рөлге рұқсат беру үшін Select ажыратымдылығын орнатыңыз. OK түймесін басыңыз. SQL Server Premissions тіл қатысу терезесін жабады.
Окей түймесін басыңыз, сервер жаңа рөл қосады. Кеңес. Database Role Properties тіл қатысу терезесі. Рөлдердің екі түрін қолдайды. Стандартты рөлдер және қолданбалы рөлдер. Осы сабақта қарастырған рөлдер стандартты рөлдер болып табылады. Қосымшаның рөлі күрделі, қосымшалардың талаптарын қолдайтын арнайы функция. Бағдарлама рөлдері туралы қосымша ақпарат алу үшін SQL Server Books онлайн-дағы қолданбалар мен қолданбалар рөлдері үшін қауіпсіздік режимін орнату бөлімін қараңыз. SQL Server интернеттегі кітабы. Пайдаланушыға дерекқор рөлдерін тағайындаңыз. Пайдаланушылар тізімінде пайдаланушы атын екі рет бассаңыз, SQL Server Database User Properties тіл қатысу терезесін көрсетеді. Database Role Membership тізімі бар терезеде рөлге, сол рөлге басыңыз. Сол рөлге басыңыз, үш сабақ пайдаланушыны қосыңыз. Окей түймесін басасыз, SQL Server пайдаланушыны рөлге қосады, және Database User Properties тіл қатысу терезесін жабады. Пайдаланушыны дерекқор рөлінен жойыңыз. Ароматерапия дерекқорындағы консоль консолы ағашында пайдаланушылар белгішесін табасыз. Содан кейін SQL Server Details мәліметтер тақтасында пайдаланушылар тізімін көрсетеді. Пайдаланушылар тізімінде пайдаланушының атын екі рет бассаңыз, SQL Server Database User Properties тіл қатысу терезесін көрсетеді. Енді осы құрылған дерекқор рөлін қалай жоямыз? Ароматерапия дерекқорына арналған консоль-трик консолының ағашында roles белгішесін табыңыз. SQL Server Details Pane мәліметтер тақтасында рөлдердің тізімін көрсетеді. Details Pane мәліметтер тақтасында рөлді таңдаңыз. Сабақ үш түймесін басыңыз, сосын жоюды басасыз. SQL Server жоюды растау үшін хабарламаны, тиісті хабарламаны көрсетеді. Енді осы зертханалық жұмыс бойынша қысқаша орында үшін SQL Server есептік жазбасын жасаңыз. Ол үшін төмендегіні жасаймыз. Консоль ағашынан серверді таңдаңыз. Содан кейін Enterprise Manager құралдар тақтасында Select Wizard тіл қатысу терезесін басамыз. Wizard түймесіне басамыз. Database бөлімінде Grid Login Wizard таңдаңыз. Аутентификация әдісін сұрайтын бетте SQL Server Login Information администраторды таңдаңыз. Келесі орындау үшін Windows есептік жазбасын жасаңыз. Console 3 консоль ағашындағы есептік жазбаны жойыңыз. Деректер базасы үшін Console 3 консоль ағашындағы деректер пайдаланушысын жасаңыз. Деректер пайдаланушысын құрылған деректер қор пайдаланушысын жоюды және де дерекқорға арналған консоль 3 консоль ағашында дерекқор рөлін жасаңыз. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.